армысыздар көрірмен, Израилге қарсылық ақуалдың жер жүзіне тарағаны қазақстан мен орталық азия елдерінің биліктерін алаңдатпай тұрмайды алмағайып нәрсе себебі бұл жақта да еврейлер тұрады еврейлердің қауымдастықтары бар жақында ташкентте палестиналықтарды қолдап көшеге шыққан ондаған адам ұсталған олар айып бұл төледі ішіндегі шеуі әкімшілік қамауға алынды ал содан бірер күн өтер өтпесте өзбекстан президенті шавкат Мерзиёев үкімет отырысында палестиналықтармен олардың тәуелсіз болу құқығын қорғады өзбекстаннан біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық миссия саясында бір жарым миллион доллар көмек жіберілді өзбекстан президенті бір жағынан палестиналықтарды қолдағанмен, екінші жағынан тұрғындарға наразылық акциясына шақырғандарға ілесіп арандатуға ермеңіздер деп сақтандырды осының өзі мәселенің қаншалықты күрделі екенін көрсетсе керек мұндай ахуал барлық көрші елдерде де біздің елімізде де бар кешегі дағыстандағыдай оқиға тұтанып кетпеуіне ешкім кепілдік бере алмайды біздің жақтағы аймақтарда да халықтың едәуір бөлігін мұсылмандар құрайды билікке тыныштық керек біреулер елді көшеге шығуға үгіттеп жатқанын көргісі келмейді Қырғыстан билігі бішкекте жүз адамның қатысуымен палестиналықтарды қолдайтын митинг өткізуге рұқсат берді Қырғыстан парламентінің депутаттары бір күндік жалақсын палестиналықтарға көмек ретінде жіберді Қырғыстанның ұлттық қауіпсіздік жөніндегі мемлекеттік комитеті таяу шығыстағы соғыстарға қатысуға тыйым салынғаны және бұл үшін қылмыстық жауапкершілікке тартылатынын халықтың есіне салды осы күні Қырғыстанда әлеуметтік желілерде ғазы секторында жиқат жасауға шақырған араңдатушылық жазбалар көбейген деп жатыр ашхабадта палестиналықтарды қолдау мақсатында наразылық акциясы өткені билік наразыларды күшпен таратып жібергені жазылды өзбекстандағы жағдайға қайта ораламыз ол жақта қазір күндері Израил елшілігінде сонымен қатар синагога мен еврей қауымдастығының мекемелерінде қауіпсіздік күшейтілді ол нысандарды ұлттық гвардия тәулік бойы күзетіп тұр тек ташкентте емес өзге қалаларда да еврейлердің нысандары күзетке алынды мысалы қоқан қаласындағы еврейлердің зиратына да күзет қойылды зират күндіз түні полицияның бақылауында себебі еврейлерге қарсылық білдіргендер олардың зиратын бүлдіріп кетпесін деп күзетуде өзбекстанда осы күні он синагога істейді екен оның шеу ташкентте шеу самарқанда, және екеу бұхарада қалғандары қоқанда марғұланда және әндіжанда деп жатыр негізінен өзбекстанда бұрын соңды еврейлерге қарсылық түріндегі әрекеттер байқалмаған дегенмен бүгінгі күні өзбекстан билігі сақтық шараларын қолға алған өзбекстанда еврейлер ертеден бар тәуелсіздік алардың алдындағы есепте өзбекстанда 28 мыңнан астам еврей ұлтының өкілі тұрғаны келтіріледі тәуелсіздік алғаннан кейінгі кезеңде олардың бірсыпырасы ақшқа израильге және еуропа елдеріне көшіп кетті әл, ал бірсыпырасы қалды қазақстанда еврейлер қауымы бұдан 150 жылдан аса уақыт бұрын қалыптаса бастаған көрінеді верныйдағы алғашқы синагога 1884 қазақ арасындағы еврейдің ішінде дәрігер көп еді мың жылы қазақстанда 19200 еврей болған еврейлер біздің жерімізде соғыс жылдарында көбейді өйткені өзге ұлттармен бірге еврейлер де біздің жерімізге қоныстандырылған еді олардың көпшілігі соғыстан кейінгі жылдары қазақстанда қалып еңбек етті одан кейін тың жерлерді игеру науқанында да біраз еврей қосылды алматыда еврей балабақшалары мен мектептері ашылған кездерде болды 1979 жылғы санақ бойынша қазақстанда 23500 еврей тұрды одан кейінгі кезеңдерде мәскеу ленинград қалаларына көшкендер де болды ал бертінде еврейлердің бір бірсыпырасы израильге қайтты немесе Ақыш, канада австралияға және әлемнің басқа да елдеріне көшті 1999 6800 жылы 6800 еврей қалды 1989 жылы еврейлердің мәдени орталығы құрылып өңірлерде оның филиалдары ашылды олардың шалом деген журналы шығып тұрды давар шалом «Мабат» деген газеттерде болды қазақстанның Израилмен қарым қатынасы жақсы сауда экономикалық қатынастарды дамыту және кеңейту мақсатында израил қазақстан сауда өнеркәсіп палатасы құрылған ол Израилде орналасқан әр түрлі сапармен қазақстанда израильдің президенті де премьер министрі де болған біздің елімізде израиль қазақстан бизнес форумы өткен Израилдің сырттан сатып алып отырған бүкіл мұнайының 25 қазақстаннан барады израиль мен қазақстан қарым қатынасының дамып жатқанына иран наразы иран билігі біздің израильмен қатынасымызды бұзуға әрекет жасап көрді бірақ бұза алмады құрметті көрермендер YouTube арнамызға жазылып осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар